Өмірде көп нәрсе біз ойлағандай, біз қалағандай бола бермейді. Бірақ баяғыдай маңдайға жазғаны осы деп қарап отыратын кез емес қазір. Қарекет қылу керек. Әсіресе тұратын баспанаң жанға жайлы болмаса тіптен қиын. Астананың Сейфуллин 29 мекен жайындағы ескі тұрғын үйге бір жыл бойы өркен қала тұрғын үй қоры жалпы сомасы 100 миллион теңгедей қаражатқа ішкі сыртқы жөндеу жұмыстарын жасаған. Ал ол ақшаны тұрғындар мемлекеттік жаңғырту бағдарламасы бойынша пайызсыз негізде алыпты. Яғни қайтарымы бар ақша. Ендігі қызықты қараңыз. Тұрғын үй қоры тамызда біту керек болған жөндеу жұмысын 2023-тің қарашасында аяқтаған. Нақтырақ айтқанда аяқтағандай болған. Ал шынында бүкіл мәселе сол жөндеу жұмысы біткен соң басталды. Мысалы, жөндеу басталмай тұрып ағып тұрған жылы су жоқ. Үйдің төбесінен су аға бастаған, пәтерлер суық. Айта берсең, былық жетеді. Енді тұрғындар пәтердің бұрынғы күйіне зар болып қалғанын айтып бізге хабарласты. Қысқасы, әжептәуір әнеді құшық айтып қор қылдының кері. Әрі қарай не болып, не қояр екен? Райхан Балтабай тарқатсын. Астананың Сәкен Сейфуллин көшесіндегі 29-шы үй тозығы жеткен соң биыл мемлекеттік бағдарлама бойынша жөндеуден өткен. Тұрғындарға несие ретінде берілетін қаражатқа өркен қала тұрғын үй қоры жөндеу жасаған. Бірақ тұрғындардың келісімінсіз, жұрт соған наразы. Оған бізге ешкім ештеңе айтқан жоқ. Біз осы ремонтты бастағанда ғана, сонда ғана білдік біз. Ремонт жасағанда. Ремонт начался без нашего согласия. Бұл жөндеуді жоспарлаған кезде, бастайтын кезде де ешкім бізден рұқсат та, пікір де сұраған жоқ. Әдетте мұндай бағдарламаға қатысу үшін барлық тұрғындардан келісім алып, қол жинаушы еді. Онымен кім айналысқанын да білмейміз. Ең сорақысы, қазір біздің төлеп жатқан ақшамыздың есебі жоқ. Жөндеу қандай сметалық құжаттар бойынша жасалды? Қанша қаражат кетті, ешкім есеп берген жоқ. Мынадай жөндеуді кім қабылдап алды? Ол да белгісіз. Бар мәселе сол жөндеуден кейін басталған. Бұқара бұрынғы жағдайымызға зар боп қалдық деп отыр. Айтуларынша сапасыз жасалған жөндеудің салдарынан қазір үйде су да, жылу да жоқ. Ашық қалған тоқ көздері зәрен алады. Өкініштісі олар жөндеуге кеткен 100 миллионды жылдар бойы төлеп қайтаруға мәжбүр. Сол күрделі жөндеуден кейін бұрынғы күндеріміз артта қалды ғой. Су деген, жылу деген барлығы бұрын жақсы болатын, до ремонта, ремонт жасалмай тұрып. Мына қалай ремонт жасалынды, қазір су да проблема болды. Бір ыстық суың бар, суық суың жоқ. Суық суың бар, ыстық суың жоқ. 2 года, когда гарантия закончится, 2 жылдан соң біз жөндеуден кейін жөндеу жасауға ақша жинайтын сияқтымыз. Себебі жылы үй суып кетті, ағып тұрған су ақпай қалды, шатырдан су кетіп жатыр, тоқтардың бәрі ашық қалды, өрт шықса қайтеміз. Бұл үйде тұратындардың көбі зейнет жасындағылар, балашаға немерелері бар. Мұздай үйде сусыз, жарықсыз қалай отырады? Светті де өшірген күндері болды, светімізді өшіріп қойдық, подъездің светтерінің өзі қап-қараңғы, ертең ерте кешке жақын немерелерімді школға провожать етіп түсіріп, қап-қараңғы светте жүрдік. Подъезд қап-қараңғы ғой. Страшно, ма немерелерді қорқасың, оларды мына жерлерді ұстап бірнәрсе не қылса жарылып бірнәрсе бола ма деп. То есть пока беда не случится, тогда все начальство сбежится, вся власть будет. Наразы топ мәселені айтып талай жерге барған, ресми хатта жолдаған. Бәрі жөндеу жүргізген құрылыс компаниясына жөн сілтейді. Мы многократно обращались. Осы мәселені көтергелі хабарласпаған жеріміз жоқ. Жөндеу жүргізген құрылыс компаниясына, тұрғын үй инспекциясына, әкімдікке, президент әкімшілігіне де хат жаздық. Олардың бәрі қайтайналып өркен қалаға сілтейді, ал ол компания еш жауап бермейді. 100 миллиондай қаражат кеткен жөндеудің нәтижесі қайда сонда? Наш дом не против модернизации, мы за. У нас біз жөндеуге ескіні жаңартуға қарсы емеспіз, бірақ соны сапалы істесе ғой, төленген ақшаға сай болу керек қой. Тегін емес, 15-20 жылда төлейміз соны. Мән жайды анықтау үшін өркен қала тұрғын үй қоры басшылығына біз де хабарласқан едік. Жауап болмады. Ендігі үміт әкімдіктен ресми жауап күтеді.